Сәлем балалар, бүгін 29-шы сабақ. Бүгінгі сабақта дециметрмен танысамыз. Суретке мұқият қараңыздар. Сырым әкелген фотосуреттердің ұзындығы мен енді нешеге тең. Мына суретті сырым алып келген, енді ұзындығын мен енін қарайып. Мына тұрған ұзындығы, яғни қараңыздар, 0-ден басталып тұр, 10-нан аяқталып тұр. Демек, ұзындығы 10 сантиметрге тең. Енді мынау ені 0-ден басталып тұр, 7-мен аяқталып тұр. Ені 7 сантиметрге тең екен. Ені 7 сантиметр, ұзындығы 10 сантиметрге тең. Енді мұқият тыңдаймыз. 10 сантиметр дегеніміз 1 дециметрге тең болады. Яғни мына жерді 10 сантиметр немесе 1 дециметр деп айтсақ болады. Мінекей, дәл қазір сырымның әкесі, анасы сол фотосуретін ұзындығымен енін өлшеп жатыр. Мына жерде көрсетілген, мінекей, ұзындығы 10 сантиметр, ені 7 сантиметр. Яғни 10 сантиметрдің орнына біз 1 дециметр деп айтсақ болады. Дециметрде ұзындықтың өлшем бірлігі. Екінші тапсырма: сыныптан және үйден ұзындығы 1 дециметр, 9 сантиметр, 10 сантиметр, 8 сантиметр болатын заттарды тауып, бұларды салыстыр. Сіздер сондай заттар тауып салыстырасыздар, біз суретке қарап салыстыра берейік. Ендеше 1 дециметр мен 9 сантиметрді салыстырсақ, 1 дециметр үлкен болады. Себебі 1 дециметрде 10 сантиметр бар. Келесі 1 дециметр мен 10 сантиметрді салыстырсақ, екеуі тең болады. Себебі 1 дециметрде 10 сантиметрге тең. 10 сантиметр мен 10 сантиметр тең болады. Келесі 1 дециметр мен 8 сантиметр салыстыратын болсақ, 1 дециметр үлкен. Себебі 1 дециметрде 10 сантиметр бар. Ал 10 сантиметр мен 8 сантиметр салыстырсақ, әрине 10 сантиметр үлкен. 9 сантиметр мен 10 сантиметрді салыстырсақ, 10 сантиметр үлкен. 8 сантиметр мен 9 сантиметр салыстырсақ, 9 сантиметр үлкен болады. Осылай бір-бірімен салыстырамыз. Келесі үшінші тапсырма: екеуінің ұзындығын қосқанда 1 дециметрді құрайтын екі жолақ таңдап ал. Үлгі бойынша қосу мен азайтуға мысалдар құрастыр. Үлгіде 1 дециметр дегеніміз жаңа айтып өткенде 10 сантиметр. Яғни 2 сантиметр қосу 8 сантиметр тең 10 сантиметр. Бұл 1 дециметрге тең. 2 мен 8 сантиметр қосқан, орындарын ауыстырып қосқан, және 10 сантиметр мен 8 сантиметр азайтсақ 2 сантиметр, немесе керісінше 10 сантиметрден 2 сантиметрді азайтсақ 8 сантиметр. Енді біз жолақтардың ішінен 1 дециметр, яғни осылай 10 сантиметрге тең болатын екі жолақ таңдауымыз керек. Ол үшін біз барлық жолақтардың ұзындығын өлшеп алайық. Бірінші тұрған жолақ 2 сантиметрге тең, екінші тұрған жолақ 3 сантиметрге тең, үшінші тұрған жолақ 4 сантиметрге тең, төртінші тұрған жолақ 5 сантиметрге тең, бесінші тұрған жолақ 6 сантиметрге тең, жетінші тұрған жолақ 7 сантиметрге тең, сегізінші тұрған жолақ 8 сантиметрге тең. Енді 2-8 сантиметр алынған, біз бұл жерде мынау 6 сантиметр болатын қоңыр жолақты және 4 сантиметр болатын ашық қызыл жолақты, мына екі жолақты таңдап алайық және тура осылай мысал құрастырамыз. Яғни 4 сантиметр қосу 6 сантиметр тең 10 сантиметрге. Және керісінше жазамыз: 6 сантиметр қосу 4 сантиметр тең 10 сантиметрге. Яғни бұлардың екеуінің қосындысы 10 сантиметр, яғни 1 дециметрге тең болып тұр. Осылай жолақтарды таңдадық. Енді азайту: 10 сантиметр азайту 6 сантиметр тең 4 сантиметрге тең, 10 азайту 4 сантиметр тең 6 сантиметрге тең. Үшінші есепті осылай шығарамыз. Және төртінші есепте 4 сантиметр қосу 3 сантиметр 7 сантиметрге тең, 1 дециметр қосу 5 дециметр 6 дециметрге тең, 10 сантиметр азайту 5 сантиметр 5 сантиметрге тең, 9 дециметр азайту 3 дециметр 6 дециметрге тең болады. Сонымен бүгінгі сабақ аяқталды. Сұрақтарыңыз болса жазыңыздар, міндетті түрде жауап берем. Каналыма тіркеліп, видеоға лайк басып, маған қолдау көрсетіңіздер. Рахмет.